Шымкенттік полицейлер 31 азаматты басқарма ғимараттарында заңсыз ұстаған. Олар қылмыстық қудалау органдарының мекемелерінде 3 сағаттан артық отырған. Мегаполис прокурорлары жыл басынан бері заңсыз ұсталған 31 тұлғаның босатылғанын және осы жайттарға қатысы бар деген 27 лауазымды тұлғаның тәртіптік жазаға тартылғанын мәлімдеді. Біз қылмыстық процестік заңнаманың мүлтіксіз орындалуына ұмтылуымыз керек. Азаматтардың құқық қорғау органдарының ғимаратында 1 минуттан аса негізсіз болуына жол берілмеуі керек және олардың құқықтарын бұзылғандары үшін салдары болатын ескертіледі. Бұл бағытта жұмыстар жалғасуда.